Ақмола облысы Егіндікөл ауданында ауыз судың жоқтығынан төтенше жағдай жарияланды. Екі ауылдың тұрғындары 4 айдан бері сусыз отыр. Аптап ыстықта жұрт қалай күн кешуде? Елді мекенге тілшіміз Дәрібек Бақытбек барып келді. Астанадан 250 шақырымдағы Қоржынкөл ауылына 3 сағатта әрең жеттік. Жол нашар, кедір бұдыр, шұрық тесік. Бұл мекенде 100-ге жуық тұрғын тұрады. Соңғы 2 жылда ішер суға жарымай келеді. Ал соңғы 4 айда тіршілік нәрі мүлдем жоқ. Үнемі су жоқ, қазір 4 ай болды. Үнемдеп жұмсамасақ жетпейді. Ұйықтамай су тартатын көлікті күтеміз. Сосын таласып су құйып аламыз. Ішетін суымызды зорға тауып отырмыз. Бұл ауылға су сырттан аптасына 2 рет әкелінеді. Бар болғаны әр үй 200-300 литр шамасында алылады. Тіршілік нәрін таласып алуға мәжбүр. Үйден кезекке су тасуға ыңғайлы, барлығы ыдысты дәл осылай сыртқа шығарып қояды. Тұрғындар негізі есік алдына бау-бақша егіп, сонымен күнелтеді. Дақыл суаратын суды да қазір сатып алуға мәжбүр. Болат Кәркімбаев ауылға су тасушы, аптасына 2-3 рет қатынаймын дейді. Осылай түсте су тасым. Бір рейс жасағанда 3 текше метр су әкелем. Әр текше метрін 1000 теңгеге сатам. Енді май, солярка бар, оның үстіне трактор емеске. Бұзылса жөндеуді қажет етеді. Сосын осылай бос уақытында су тасып табыс табамын. Қоржынкөлмен іргелес жатқан Бауман ауылында да су жоқ. Мұнда 200 шақты үй бар. Тұрғындардың бәріне ортақ 6 құдық бар. Бұл Бауман ауылының су ішетін құдығы, бірақ су жер астынан шықпайды. Тек арнайы көлікпен аптасына бір рет тіршілік нәрі әкелінеді. Мына жерге құйылады. Тұрғындар осы жерден керегін тасып ішеді. Күн ыстық, таңдайымыз кеуіп су ішуге келдік. Шелектегі судың түбі құммен ұсақтас. Адам ішуге келмейді, бірақ амал жоқ. Ал оған ешкім мән беріп жатқан жоқ. Бәрі бірдей ауыз суды осы құдықтан ішеді. Тек әр үйдегі адам санына қарай алады. Бұл мәселемен күресіп келе жатқанымызға қанша жыл болды. Соңғы рет ауылымызға су наурыз айының соңында келді. Көпшілігіміз суды сатып аламыз. Көп дегенде бар алатынымыз 100 литр ғана. Суды өзіміз ішіп те, тұрмысқа қолданып та жартпаймыз. Ішуге жарамсыз болса да амал жоқ, шығындалып аламыз. Ауыл әкімі Әнуар Құлахметовтың айтуынша, ауылға су құбыры өткен ғасырдың 70-80 жылдары тартылған. Осы уақыт ішінде құбыр мүлдем тозып, жарамсыз күйге түскен. Салдарынан елді мекенге мүлдем ауыз су келмей қалды. Құбырды жөндеу үшін мемлекеттен 387 миллион теңге бөлінген. Қазір жобалық сметалық құжаттама жасалып жатыр дейді. Су тапшылығын шешу үшін 2 аптада 1 рет 35 текше метр сумен қамтамасыз етеміз. Аудан әкімі осы мәселе бойынша арнайы штаб құрды. Штаб мүшелері аудан ауылдарды аралап, жетіп бақылау жүргізіп тұрады. Ал мүгедек азаматтар мен зейнеттегі адамдарға суды үйлеріне апарамыз. Қазір ауданда 6 құдық бар. Кейбірі істен шыққан, соларды жөндеу үстіндеміз. Төтенше жағдай жарияланған Бауман мен Қоржынкөл ауылдарында 600-ге жуық адам тұрады. Сондай-ақ аудан орталығында 3.5 мың халық бар. Дәрбек Бақытбек, Ернұр Халелов, Астана Таймс.